Мен қатты өзгергім келеді, курсты алғым келеді, бизнес бастағым келеді, жұмысымды ауыстырғым келеді. Бірақ мен қорқамын. Себебі мотивациям жоқ. Мен бұл нәрселерді бастасам, орта жолдан тастап кетуім мүмкін. Өзіме сенімсізбін деген сұрақ сізді мазалайды. Қараңызшы, мен ең бірінші сіздің мотивацияңыз неліктен жоқ екенін талқыламастан бұрын сізге бір нәрсе айтқым келеді. Бұл өмірде сізді ешкім азаннан кешке дейін мәпелеп мотивацияңызды беріп отыра алатын адам жоқ. Әр адамның мотивациясы ол өзіне қажетті дүние. Сіздің қолыңыздағы жоқ нәрсе сіздің мотивацияңыз. Мысалы, маған ешқашан үй, машина мотивация емес. Ал қазір көптеген адамдар әдемі үйде тұрғысы келеді, машина айдағысы келеді. Мысалы, маған саяхат мотивация. Дәл қазіргі таңда мен шет елде отырып осы видеоны сізге түсіріп отырмын. Өзімнің жұмысым, маған мотивация. Қазір бұл нәрсе, мен психолог ретінде сізге мен өз услугамды ұсынып отырмын. Әрине ол маған табыс алып келеді. Бірақ мен шет елде саяхаттап жүрсем де, қазір қыдырып, шомылып жүрсем болады, теңізде. Бірақ мен қазір жұмыс жасап отырмын. Яғни менің мотивациям бар. Мен тағы да осындай әдемі елге саяхаттап келгім келеді. Бұндай елге саяхаттап келу үшін маған не керек? Ақша. Ақша ол әрине маған жұмыс жасағаннан кейін барып қана келеді. Сондықтан әр адам өзіне мотивация беретін нәрсені өзі табуы керек. Ол сіздің өміріңіздегі жоқ. Қазіргі таңда сіздің ақшаңыз жетпейтін, сіздің біліміңіз жетпейтін дүниелер. Сол нәрсеге біз қадам басу арқылы дамимыз, өсеміз, тұлға болып қалыптасамыз, бизнесімізді дамытамыз, өзіміздің сүйіктісімізді табамыз, адамдарға пайдалы боламыз, сосын барып бізге ақша келеді. И ақша келгеннен кейін бізге арман болып тұрған нәрсе қолымызға түседі. Сондықтан бірінші сіз өзіңіздің арман мақсатыңызды анықтау керексіз. Если сіздің прям мотивация береді, сізді жандандыратын арманыңыз жоқ болса, значит сіз қоғамның шаблонындағы армандармен жүрсіз. Мамаңыз врач болды деді, анадан естіп алдыңыз. Мысалы, мен психологпын, менің өмірімді көріп сіз психолог болғыңыз келеді. Тағы біреу Түркиядан товар жібереді, ол күшті жерде жүрсе, біресе Түркиядан товар алып келіп сатқыңыз келеді. Тағы бір страницаға кірсеңіз, бір күшті врач немесе журналист, потом сіз журналист болғыңыз келеді. То есть сіз осылайынан ауысып әр адамның өміріне қызығып жүрсеңіз, значит сіз өзіңіздің арманыңызды таппаған адамсыз. Ал менің курсымда тікелей әр адамның тұлға болып қалыптасу үшін әр адам өзінің сүйікті ісін таба алатындай етіп мен көптеген сұрақтар беремін. Менің курсымда 100-ден астам сіз сұрақтарға жауап беретін боласыз, өзіңіздің сүйіктісіңізді табу үшін. Енді тағы да бір нәрсе айтайын, сіздің неге мотивацияңыз өшіп қала береді? Себебі сізде энергия жоқ. Энергия неліктен жоқ адамның бойында? Потому что өкпереніш бар бойыңызда, қорқыныш, сенімсіздік, бұрынғы өткен күнге бір өкініштер. Мен неге мына мамандықты таңдадым, немесе мен неге мына адамға тұрмысқа шықтым, немесе неге мен мына қалаға оқуға түстім, кезінде анамды ренжітпеуім керек еді, кезінде мына адамды құтқарып алуым керек еді, кезінде мына адамға көмектеспеуім керек еді деген сияқты өкініштер. Прошлыймен өмір сүресіз, немесе болашақпен өмір сүресіз, яғни болмаған нәрсеге қорқып. А что если вдруг мен мына сетевойға кірсем? А что если вдруг мен мына бизнесті бастасам, банкрот болып қалсам ше? А что если мен мына Аяның курсын сатып алам? Мен пайда таппай қалсам ше? Ол нәрсені оқи алмай қалсам ше деген сияқты. То есть прошлыйға немесе болашаққа көп фокусты қою, дәл қазіргі сәтті ұмытып, сіздің бойыңызды бүкіл негативті эмоциялар басып қалған. Негативті эмоциялар қатты басып қалған кезінде адамның энергиясының барлығын жейді, кәдімгі көзіңізге көрінбейтін вампирлер сияқты прям сорады ішіңізден. И сіз түсінбей жүресіз. Вроде ұйқыңыз қанды, бірақ өмір ұйқылы ояу жүресіз. Вроде сіз үш нәрсе істеген жоқсыз, бірақ шаршап жүресіз. Бір адамнан кішкене негативті сөз естіп қалдыңыз ба, ұрыс естіп қалдыңыз ба, ескерту естіп қалдыңыз, сразу настроениеңіз түседі. Немесе сәл бизнесіңізде проблема ма, сразу отырып қаласыз. Сәл бірдеңке болса ауырып қаласыз деген сияқты да. Потому что ішіңізден энергияның барлығы желініп жатыр. Сіздің алдыға жылжуыңызға, арман мақсаттарыңызды іске асыруға вообще энергия қалмай қалады.
Сондықтан да осы барлық негативті эмоциялардан, негативті ойлардан, сіздің прошлойыңыздан, болашаққа қорқыныштан барлығынан ең бірінші очередь арылу керексіз. Арылғанда ғана сіз өз энергияңызды қалыпты ұстап, кәдімгідей мотивацияға толы, энергияға толы адам болып өмір сүретін боласыз. Ал ондай адамда, конечно, барлық нәрсе алға басып, барлық адамдармен қарым-қатынасыңыз түзеліп, жұмысыңыз сіз ойлағаннан да 2-3 есе күшті жүріп, табыс келеді. Табыс келгеннен кейін, әрине, сіз өзіңіз алғыңыз келген дүниелерді алып, немесе өзге адамға сыйлық жасағыңыз келсе, оларды қуантып деген сияқты нәрселерді жасайсыз. Бұл сізге түсінікті болды деген ойдамын. Сондықтан да мотивациям жоқ деп отыра бермей, бойыңыздағы негативті блоктардан арылып, өзіңіздің сүйікті ісіңізді тауып, және де табысты болуыңызға мен сізге көмектесе аламын, және де өзімнің курсыма шақырамын. Менің курсым, білесіз, 30 күн болады. 30 күн бойы мен сізбен лично бірге боламын. Күн сайын бізде чат ашылады. Чатта күн сайын бір күндік өміріңізге отчет бересіз. Сабақтарды түсінбесеңіз сұрасаңыз болады. Мен бармын, куратор бар, общий чатта отыратын көмекші қыздарым бар. Сондықтан да дамушы ортаға келіңіз. Энергетичный, мотивацияға толы адамдармен бірге болыңыз, және де тікелей әрине менің аурамда, атмосферамда боласыз. Сондықтан да мен сізді курсымда күтемін. Хватит бұлай отыра беруге, мотивациям жоқ деп өміріңіз өтеді, де кетеді. Өзіңіз просто бүйтіп артыңызға қараңызшы, соңғы бір аптада сіз не бітірдіңіз? Бір аптада бір бітірген тірлігіңіз бар ма сіздің армандарыңыздың орындалуына? Жоқ болса, ол уже өте қорқынышты. Соңғы бір айда не бітірдіңіз? Үлкен арманыңызды іске асыру үшін, табысты болу үшін не істедіңіз? Отчет бере алмасаңыз, точно менің курсыма келіңіз. Себебі менің курсымда бір күніңізге отчет бермей өмір сүрмейтін боласыз. Себебі отчет өте маңызды. Мен сізге түсіндіре алдым деген ойдамын. Ендеше күтемін сізді.